Қайсы азанымен есікті тарсылдатып жатқан? Йоу, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен тағы да Нубик Клэфи. Осында азанымен біреу есікті тарсылдатып жатыр, кім екенін білмеймін. Енді дәл қазір біз барып білетін боламыз, достар. Так, есігімізді ашамыз және де жабамыз. Так, бұл кім екен? Біз полициядан келіп тұрмыз. Полиция? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз Нубик Клэфисіз ба? Иә, дәл солай. Не болды? Сіз кеше Нубик Піштербайдың шошқасын ұрлады деген айыппен түрмеге қамалатын боласыз. Е, в смысле түрме? Мен ешкімнің шошқасын ұрлаған жоқпын, е. Сіз маған олай жала жаппаңыз. Мен ештеңке білмеймін. Сіздің үстіңізден кеше ғана Нубик Піштербай арыз жазған болатын. Менің шошқамды Нубик Клэфи ұрлап кетті деп. Блин, ай, оңбаған Нубик Піштербай. Жарайды онда, дәл қазір енді мен заттарымды алып келейін, сіз осы жерде күте тұрыңыз. Жарайды, жарайды, тездетіңіз. Ема, балдар, маған қашу керек. Мен өйткені түрмеге барғым келмейді. Так, тез тез өзіміздің бронямызды киіп аламыз, достар. Блин, ана Нубик Пістербай деген есакбас. Давайте золотамыздың барлығын алып кетеміз, достар, өйткені бұл бізге керек болады. Такс, такс, такс. Нубик Клэфи, тез тез болыңыз. Қазір, қазір. Ема, балдар, бізге тез тез қашу керек. Так, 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 так. Тамақ бәрін алу керек, достар, бізге тездетіп. Так, так, так. Блин, қайдан қашамын дәл қазір? Менің любимый кустиктарым. Өз жандарым менің. Так, так, так. Все, балдар, бізге қашу керек. Нубик Клэфи, тездетіңіз. Мен қазір сіздің үйіңізге кіретін боламын. Ема, балдар, полиция үйге кіріп жатыр. Қаштық. Қаштық, қаштық. Подкрепление жіберіңдер. Нубик Клэфи қашып кетті. Подкрепление, подкрепление. Ема, балдар, қаштық, қаштық. Ух, ух. Анау полиция менің артына подкрепление жіберді. Уф, блин, қазір мен ұстап алсам, мені түрмеге 10 жылға немесе 5 жылға соттап жіберетін болады. Сол себепті маған тездетіп қашу керек, достар. Ух, ух, ух. Ё-моё, блин. Менің өте үлкен үйім бар еді. Так, енді мен қаяққа барсам болады? Осы жақын маңда бір қала бар деп естіген едім. Сол қалаға дәл қазір біз баратын боламыз, достар. Уф, ё-моё, қалаға да жақындап қалдым. Так, алдымнан кездескен бірінші қала осы болды, достар, енді. Менің ойымша, мынау өте керемет қала сияқты. Қалаңда жолында асфальт бар, ал біздің ауылда мүлдем асфальт. Блин, анау полициялар алдынан келіп ұстап алмаса болатын еді. Енді мен бұл қалада алдағы уақыттарда көп зат істейтін шығармын, достар, егер де полициялар мені іздемесе. Так, вау, мынандай өте күшті грузовик бар екен, яғни КамАЗ. Так, мына жерде полициялар жоқ па екен, достар? Так, бізге деген енді отель табу керек. Енді сол отельді біз жалға алатын боламыз, яғни арендаға алатын боламыз, достар. Так, мына жерде отель бар сияқты, достар. Так, енді менде осыншама өте көп золотолар бар. Енді полициялардан қашып кеттік, достар. Полициялардан қашып кеттік. Енді деген мынау, мен қателеспесем, отель. Так, саламатсыз ба, саламатсыз ба? Бұл отель ма? Иә, бұл отель. О, жақсы болды ғой. 1-2 аптаға қанша золото болады? 1-2 аптаға 2 стак золота. 2 аптаға 2 стак золото, бір аптаға 1 стак золото. О, өте күшті ғой, достар. Залайды енді. Міне, сізге, ой, 2 стак золото. Және де маған енді үйдің кілтін бересіз ба? Так, о, үйдің кілті. Так, немене, өте көп үйдің кілті. Окей, залай береді. Енді біреуін жоғалтып алсам, екіншісін, үшіншісін қолданатын боламын. Енді менің үйім нешінші этажда орналасқан? Сіздің үйіңіз бесінші этажда орналасқан. О, жақсы, залайды, апай, сау болыңыз. Так, есікті ашамыз. Және де, так, бірінші этаж, екінші, үшінші, төртінші және де бесінші. Е, мынау что за этаж? Оны дәл қазір енді біз көретін боламыз. Вау, достар, енді мен биікте өмір сүргенді өте қатты жақсы көремін. Мынау что за комната? О, мына жерде сағат бар екен. Так, сағат деген уже кеш болып жатыр, достар. Сағат деген уже 9:30 болыпты. Так, мынау ема, балдар, мынау игровой комната ғой, ё-моё. Так, ноутбукты қосып көрейік. Ема, мынаның ішінде Майнкрафт, GTA деген өте керемет ойындар бар екен, достар. Енді бұны біз кейінірек ойнайтын боламыз. Мына жерде төрт сундук бар екен және де мына жерде үш картинка. Енді мына сундуктарға өзіміздің заттарымызды салып қоятын боламыз, достар, енді өйткені мынау заттар өте ауыр. Так, 3 стак золотаны өзіммен алып жүруге тура келеді, иә. Окей, өзіммен алып жүре берейін. Так, мына жерде мынандай зат бар екен, менің үйімдегі сияқты. Так, бронямызды кигізіп қоямыз. Енді, достар, осы видеоға лайктарымызды басып, менің арнама тіркеліп отырамыз. Так, енді мынау заттарымдың барлығын сундукқа сала салайын. Так, менің любимый кустигім, достар, мынау. Муа, муа. Ой, жаным, кустик, кустик. Так, енді, балдар, мен мынау алтыншы этажға барғым келіп тұр. Так, крыса ма? О, крыса, блин, жаңбыр жауып кетті. Блин, ой, жаулап жатырмын. Еще мен трусымен жүрмін ғой, достар. Блин, енді бұған ертең көтеріліп көретін боламыз. Енді мен бүгін өте қатты шаршадым, сол себепті мен ұйықтайтын боламын. Енді осы видеоға лайктарыңызды басып, менің арнама тіркеліп, менің арнамның дамуын қолдап жіберейік, достар. Келесі серия 70 немесе 80 лайктан кейін шығатын болады. Ал давайте, мен ұйықтайтын боламын.